Армысыздар ағайын, тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында елімізді дамыту үшін жаңа экономикалық курс керек екендігін мәлімдеп, өзекті мәселені көтерген болатын. Біз бүгін сол түйткілді мәселелерді талқылауды жөн көріп отырмыз. Студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы экономикалық зерттеулер институтының директоры Қайырбек Арстанбеков және саясаттанушы кәсіпкер Азаматхан Әміртай. Қадірменді қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ең алдымен жақында ғана өзіңіз мемлекет басшысының қабылдауында болып, экономикалық мәселелерге байланысты өздеріңіздің институттың жүргізіп жатқан зерттеулер жөнінде баяндама жасадыңыз. Жалпы еліміздегі экономикалық жағдайға қандай баға берілді? Анығын айтсақ, алдымен экономикалық зерттеу емес, экономикалық саясат институты. Нақтылайық сұрақты. Сөз жоқ, кездесу болды. Өз тарапынан сосын институт бар, күрделі экономикалық мәселелерді күн тәртібіне қойдық. Ең бастысы мына экономикалық қауіпсіздік жағынан болсын, сосын экономикалық өсу, сосын үшінші экономикалық саясаттың сапасы туралы үш ірі мәселе көтерілді. Сөз жоқ, әлемде қазір ірі алпауыт елдер болсын, немесе бәсеке қабілетті жоғары мемлекеттер арасында қазір мына қақтығыс күшейіп кетті. Әлемдік статистика, мынау дүниежүзілік банкі болсын, халықаралық валюта қоры болсын, солардың зерттеулеріне зейін салсақ, әлем шамамен 3-4% дамып жатыр екен. Ал Қазақстанның көрсеткіші соңғы 6-7 жылда осында 2-4% арасында өсіп келе жатырмыз. Бұл не деген сөз? Бұл біз басқа елдерден озған жоқпыз. Біз басқа елдермен бірдей жылдамдықпен келе жатырмыз, немесе кейбір елдерден тіпті қалып келе жатырмыз. Мінекей осы үш сұрақ өзекті көкейтесті мәселе қазір. Сондықтан біздің экономика министрлігі, сондықтан біздің үкімет яғни экономикалық блогы, оның ішінде осы сұрақты күн тәртібіне қойып, осыған жауап іздеу керек. Енді соңғы 6-7 жылға өздеріңіз білесіздер, қарасақ, бұл сұраққа жауап табылмады. Бұл сын тегеурін біздің алдымыздағы, былай айтқанда экономикалық қауіпсіздікке. Сондықтан үкімет айту керек, біз 6-7% экономикалық өсуді қамтамасыз ете алмаймыз. Ал егер қамтамасыз ететін модель болса, немесе жауапты кісілер болса, соларға жол ашу керек. Ал егер өздері жасай алмаймын, оны мойындау керек үкімет. Бірақ өкінішке орай бұндай үдеріс байқалмай тұр. Мінекей осы мәселе болып тұр. Сондықтан біздің президентімізге мен өз басым осы Қазақстанның экономика көлемін соңғы 10 жылда 2 есе ұлғайту моделін ұсындым. Әрине ол дайын емес, оны пысықтау керек, одан әрі әрине оны зерттеу керек, бірақ бағыты дұрыс. Өйткені бұл модельдің негізінде 1978 жылы Қытайда Мао Цзэдун экономикалық шапшаң даму моделінің негізі бар мұнда да. Сондықтан біздің ерекшелігіміз ескеріп, және де басқа да жаңа экспорттағы шикізат өнімдерінің барлығын назарға ала отырып, осындай экономиканың былайша айтқанда жылдық 7.1-7.2%-ден жоғары қарқынды даму қажеттілігі мен бастамаларын жеткіздім президентке. Осы мәселе. Бәрекелді. Енді өзіңіз әлеуметтік желідегі жазбаңызда былай деген екенсіз, президент алдында жаңа экономикалық ауру айналымға енгізіліп, оның тұсаукесері болды. Ол қазақ экономикалық ауруы деп жаздыңыз. Осы ауру, бұл қандай ауру? Осыған түсініктеме бере кетсеңіз. Әлемдік тәжірибеде экономикалық тарихта үш негізгі экономикалық ауру пайда болды және таралды. Бірінші экономистер біледі, бұл Голланд ауруы. Голланд ауруы мынау шикізат, әсіресе мұнай мен газды экспорттайтын елдерде валюта бағамы нығайып, былайша айтқанда, мысалы қазір 375 қой 1 доллар. Егер Голланд ауруы бойынша 375 емес, бағам 300 болып кетеді де, шикізаттық емес экспортты тұншықтырады екен. Сосын өңдеу өнеркәсібі тұншығады екен. Бұны Голланд ауруы дейді. Бұндай ауру бізде болды ма? Ұлы далада. Әрине болды. Бұның айқыны бізде 3-4 рет ірі девальвация жасалды, ұлттық валюта дереу құнсыздандырылды. Бұл сол Голланд ауруының барлығын мойындайды, растайды былайша айтқанда. Өздерің білесіздер, бұл 1999 жылғы апрель девальвациясы болды. 2000
2006-2007 жылдары болды. Сосын 2009 мен 2014-2015 жылдары девальвация болды. Бұл Голланд аурының барлығын көрсетіп отыр. Бірақ 2014-2015-тен кейін біз бағам саясатында регулятор ұлттық банк еркін айырбасқа көшті де, қазір Голланд аурының аясы азайды. Бірақ 2014-2013-тен кейін екінші ауру ұлы далаға тарап кетті. Бұл аурудың аты Венесуэла ауру деп аталады. Венесуэла ауруының мәні мынаған келіп саяды. Мемлекет, әсіресе квазимемлекеттік сектор жеке компаниялардың активтері мен акцияларын сатып алады да мемлекеттендіреді, былайша айтқанда. Орысша айтқанда национализация дейді. Осындай үдеріс қатты қалыптасты да, енді оның табиғатын зерттегенде тіпті Венесуэла ауруынан ұқсамай кетті біздің модель. Мысалы, Венесуэлада жаңа мемлекеттендірді да сонымен тоқтады операция. Ал біздің үкіметпен квазимемлекеттік сектор не істеді? Алдымен мемлекеттендірді, содан кейін 3-4 жылдан кейін қайтадан жекешелендіруге жіберді. Лайшықа мінеке. Біздің айырмашылығымыз сонда болып тұр. Венесуэла жекешелендірмен мемлекетті қалдырды, әлді қалып келатыр. Ал Қазақстан мемлекеттендірілген национализацияға ұшыраған кәсіпорындарды артынан тағы да жекешелендіруге жіберді. Бұл әлемде экономикалық тарихта болмаған оқиға, бұны жаңа үдеріс, жаңа процесс, соның атын қазақ экономикалық ауру деп атадық екеуміз. Осында президентке жеткіздім, табиғатын айттым, және осыны тоқтату керектігін тағы да жеткіздім. Жақсы. Енді Азаматхан, өзіңе қоятын сұрағым, жалпы енді жасыл экономика деген мәселе бар ғой. Мысалға, біздің елімізде осы сала қалай дамып жатыр? Біз жалпы осы уақытта не істеп жатырмыз? Оның үлесі қандай деңгейге жетті қазір? Енді бүгінгі күні президент Тоқаев өзінің халыққа жолдау кезінде айтты ғой, шикізат емес экономиканы біз дамытуымыз керек деп. Енді осы түсінікті біз егер тереңірек кететін болсақ, мысалға ол қандай жобалар? Оның біреуісі осы жасыл экономика. Біз экологияны қорғап, экономикамыз көтеру, ол жасыл экономика деп атады. Ал соның бірлігі, соны іске асыратын, ол шағын орта кәсіпкерлер. Шағын орта кәсіпкерлер көбейген сайын жасыл экономикамыз нығая береді біздің. Мысалға, біз макроэкономика, экономиканы айтқан кезде ең бірінші біз түсінуіміз керек. Экономиканың қаны ол қаражат, ақша. Бүгінгіні біздің мемлекетімізге қайдан қаражат түсіп отыр? 70-80% ол мұнай мен газдан келіп отыр қаражат. Ол біздің қайнаны айналымыз жүргізіп отыр. А ол басқа да экономикаға диверсификация жасалып, жаңағы біздің жасыл экономикамызды көтеру керек. Бұл жерде ең басты шағын орта кәсіпкерлік. А шағын орта кәсіпкерліктің жағдайы бүгін қандай? Оны бәріміз білеміз, ол өте қиын жағдайда бүгін. Ол жаңағы Қайырбек мырза айтқандай, жаңа венесуэлалық аурудың кесірі, қазақ ауруының кесірі, экономикалық кесірінен болып отқан жағдайлар. Ол туралы тағы да айтамыз. Бұл жерде жаңа сіздің сұрақ қойған жасыл экономика. Жасыл экономика бұл мәдениетпен де байланысты. Жасыл экономиканы дамыту үшін біз экологиялық мәдениетті дамытуымыз керек. Мысалға, қайта өңдеу өндірісін дамытуымыз керек. Бүгінгіні қалдықтардың көлемі 40 миллиард тоннаға жетті Қазақстанда. Оның 200 миллион тоннасы тұрмыстық қалдықтар. Әр қалаға барсаңыз, қалдықтар, тұрмыстық қалдықтар күн сайын өсіп жатыр. А қаншама кәсіпорындар бар. Мысалға, сол полигондарды жаңағы ешқандай даму жоқ, қайта өңдеу жоқ. Міне, осы қайта өңдеу оны, ол бірінші үйден басталады. Үйден жаңағы әр қоқыстарды топтастырып, бөлу, ол жаңағы даладағы тұрған жәшікке солай келу керек, оған арнайы машиналар келіп, жаңа қайта өңдеу орындарына апару керек. Ал ол жүйе бізде Қазақстанда жоқ. Жоқ. Мәдениет қалыптастыру, барлық жүйені қалыптастыру. Бұл осы нәрсе біздің жасыл экономикамыздың дамуына үлкен үлес қосады. Жақсы. Енді Қайреке, өзіңізге қоятын сұрағым, және аурулар жөнінде нақты айтып өттіңіз ғой, енді соны емдеудің қандай жолдары бар деген сұрақ қойғым келеді. Оның бірнеше жолдары бар. Біріншіден мына мемлекеттің көлемі деген бір ұғым бар экономикада.
мемлекеттің көлемі деген бұл Қазақстанда халықтың саны емес. Мемлекеттің көлемі деген Қазақстанның аумағының көлемі емес, бұл басқа. Мемлекеттің көлемі деген макроэкономикалық тұрғыда ұлттық банк, үкімет, квазимемлекеттік сектор, республикалық бюджет, сосын жергілікті бюджет бар ғой, солардың барлық шығындарының жиынтығы. Соны біз есептегенде шамамен 35-40%-ға жетеді екен біздеке, ішкі жалпы өнімге шаққанда экономика. Ал енді осындай 35-40% мемлекеттің көлемі шарықтағанда экономикалық өсу қалай өз-өзін алып жүреді деген сұраққа біз жауап беруге тырыстық. Сонда қарасақ, 35-40% мемлекетті көлемі бар мемлекеттерде бірде біреуінде 5% экономикалық өсу болмаған екен. 35-40% мемлекеттің көлемі ұлғайғанда бірде бір мемлекет өзінің халқының әлеуметтік жағдайын дереу көтере алмаған екен. Міне қараңыз қайда жатыр мәселе. Сондықтан жаңа сіздің сұрағыңызға айтайын деген, бірінші мемлекеттік көлемді қайта қарау керек, бұл бір. Екіншісі, бізде концептуалдық сосын құрылымдық дағдарыстар бар, соның алдын алу керек. Концептуалды деген тұжырымдамалық. Мысалы, бізде регионалды өңірлік саясат пен экономикалық өсу арасында қарама-қайшылықтар пайда болды. Мысалы айтайын, біз 17 өңір облыстардың әкімдерін екі топқа бөліп алдық. Қазіргі салықтық, сосын бюджеттік кодекс арқылы. Бірінші, мотивациясы жоқ әкімдер. Бұлар жаңа донор мемлекет бар ғой, облыстар. Бюджетті толтырып беретін. Ал қалғандары, былайша айтқанда, жаңа еждивенс дейміз, орталық бюджеттен қолдау алады. Мысалы, жылдың аяғы болсын, 3 жыл болсын, жаңағы көмек берген әкімде біледі, және көмек алған әкімдіктерде біледі. Қалай істейін, істемейін, инвестициялық жоба жасайын ба, жасамай, жұмыс орнын ашайын ба, ашпайын ба, бәрібір орталық республикалық бюджет оларды өлдіртпейді, қиын жағдайға қалдырмайды. Соған үйреніп алған екі жақта. Міне, мәселе сол. Сондай дағдарыс бар, және үшінші ең басты шарты, жаңағы айтып отқан сұрағыңызға жауап. Бізде сыртқы экономикалық саясатта мына төлем балансы бойынша көптеген есепшоттар бізде нашарлық бітті. Бұл сыртқы экономикалық саясатты көрсеткіштері. Мысалы, соңғы 5 жылда төлем балансы бойынша ағымдағы есепшот бірде бір профицит болмапты. Егер ағымдағы есепшотта профицит болмаса, экономикалық өсу 7-9% ешқашанда болмайды. Демек, сыртқы экономикалық саясатты қайта қарау керек. Бұл бір. Екіншіден, сыртқы экономикалық саясатты қызмет көрсету баланс деген бар, теңдігі. Сол бойынша 28 жыл тәуелсіздік жылдарды бүкіл дефицит, тапшылық болып кепті. Бұны да қысқарту керек. Бірақ бұнымен үкімет айналысып атқан жоқ, ұлттық банк айналысып атқан жоқ. Сондықтан осының бәрін, осы президентпен кездескенде осы мәселелерді жеткіздік. Жақсы. Енді азаматхан, сіздің азамат ретінде өзіңіздің пікіріңіз, осындай еліміздің экономикасында қалыптасқан осындай ауруларды жоюдың қандай жолдары бар? Әрине, жаңағы әріптесімізді айтқан ауруларды жою үшін оның бір емі ол шағын орта кәсіпкерлік. Бүгін күні жақында үкімет 27% деді үлесі шағын орта кәсіпкерлікте. 0.12% орта бизнес деді. Ол деген сөз, бір 2000-дай компания ғана бар екен бізде, қалғанның бәрі шағын. Неліктен сондай біз жағдайға жеттік? Неліктен шағын кәсіпкер орта кәсіпкерлікке айланғысы келмейді? Қаражат жасағаннан кейін шетелге көшіп кеткісі келеді, елден қашып кеткісі келеді. Оның бәрі себебі ол біздегі қалыптасқан ағашқа экономикасы мен ағалар экономикасы мен нарықтық экономика мәселесі. Бұл мысалға біздегі салықтық мәселелер, әртүрлі мемлекеттің жаңағы әртүрлі жаңа сертификация, лицензия, тағы басқалар тежеу болып отыр ғой бүгінгі күні. Оның үстіне банк несие береді. Өте жоғарғы пайызда, 20%, 30%-ға жетеді. Сондай қиыншылыққа кәсіпкер тап болған кезде ол өзіне аға көкезі дейді. Бір аға көкені тапқаннан кейін барып бұл мәселені шешеді. Одан кейін барып ол аға көкені тапқаннан кейін оған керегіне ары қарай дамудың. Міне, бұл жерде нарықтық экономикада халық, адам, ол өзінің кәсібі, ол творческий дейміз ғой, ол барынша кәсібін дамытуға, өзінің брендін Қазақстанда әлемдік дәрежеге жеткізу үшін жұмыс жасайды, өзінің бір мотивациясы болады. Сондай кәсіпкерлік бізде дамымай тұр. Сол тараптан
біріншіден біздің жаңағы environment дейміз ғой, сыртқы жағдайдың бәрін кәсіпкерлікке қолайлы жасауымыз керек. Оның үстіне бізде ұлттық кәсіпкерлер палатасы пайда болды, иә, 6-7 жыл бұрын. Иә, жұмыс істеп. Сол кәсіпкерлер палатасы пайда болғаны шағын орта кәсіпкерлікке пайда әкелді ме бүгінгі күні? Мынау пайыздан біз көріп отырмыз, ешқандай пайда әкелген жоқ. Олар мүмкін өздеріне кіретін компанияларға мүмкін көмектесетін шығар, ал жалпы Қазақстанда компаниялар көмектеспейді. Сондықтан бізде жаңадан үлкен министрлік пайда болды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы деген. Ол бүгінгі күні монополист. Міне, бұл үлкен біздің бүгінгі ағашқа экономикасының жағдайына тежеу қойып отырған осы. Бұндай жағдайда шағын орта кәсіпкерлік еш уақытта дамымайды. Жағдайларын кішкене жасағаннан кейін бәрі шетелге кетіп, шетелде тыныш өмір сүргілері келеді. Бұл енді сыбайлас жемқорлықтың сонымен күресті күшейтудегі мәселе. Мен жаңа әріптесім жақсы ой айтты банкке байланысты. Мен өте маңызды салыстырма жасайын. Мына біздің коммерциал банктер, екінші деңгейде банктер, мына қаржы министрлігі мен ұлттық банктің құнды қағаздары бар, ноталар дейді. Меккам, Меккам 1, Меккам 2, Меккам 3 деген. Солардың жылдық табысы 5-7 пайыз екен. Мысалы, сіз 100 мың салсаңыз, қағазын алып, жылдың аяғында 5-7 пайыз, 5-7 мың үстеме аласыз. Ал нақты өңдеу өнеркәсібінде жобаларды несиелеу үшін олардың табысы 2-4 пайыз екен. Енді сұрақ, қандай банк үшін нақты экономикаға ақшасын береді? Егер оның үстемі табысы 2-4 пайыз болса, ал қаржы министрлігі мен жаңа ұлттық банктің жаңа құнды қағаздардың табысы жылына 7 пайызға дейін барады, 5-7 пайыз. Әрине, мен банкер болсам, мен нақты экономикаға салмаймын ақшаны, өйткені онда тәуекел бар, онда қауіп бар. Мен несемнен айырылып қаламын деп та, мен мына жеңіл дейді ғой, жеңіл жолмен. Мен Финге барамын да, қаржы министрлігімен немесе ұлттық банкпен келсем, мен сіздердің құнды қағаздарыңызды сатып алайын. Сондықтан біздің мысалы қаржы министрлігінде 7 триллион ақша, сосын ұлттық банктің ноталарды тоже 5-7 триллион ақша, 13-15 триллион ақша қордан алып экономикалық айналымда емес, ұлттық банк пен Минфинде шоғырланған. Сонымен қатар ұлттық кәсіпкерлер палатасы бойынша фактын айтайын. Мысалғы индустриальный сертификат дегенді қазір шығарып болған. Мысалғы кәсіпкерлер, шағын орта кәсіпкерлер, жаңағы производствосы, өндірісі бар, текстиль, мебель шығаратын, тағы басқа өндіріс шығаратындар ұлттық кәсіпкерлер палатасының аккредитациядан өткен ассоциациядан индустриалдық сертификат алу керек. Бір индустриалдық сертификат 650 мың теңге тұрады. А бір ғана мебельдің үстіне мебельге бәлінше көп деген жаңа сертификаттар алу керек. Сонда бір мебель өндірушіге 5 миллион теңгеде қаражат төленеді. Бұл сертификат алу үшін монополия жасап отыр. Ол сол ғана кәсіпорын сертификат, индустриалдық кәсіпорын алған мынау мемлекеттік сатып алу жүйесіне қатыса алады. Бұл өте қиын. Соның екінші мәселе, мына қазір гранттар беру ауылды жерде шағын орта кәсіпкерлікке 4 миллионнан грант, бәрі ұлттық кәсіпкерлер палатасымен береді. Олар бұл қаражатты кімге беріп отыр, қандай талаппен беріп отыр? Ол неліктен ол 4 миллионнан берілген ауылды жерге нағы өзінің үлесін бүгінгі күні көрсетпей отыр? Мына үлкен мәселе. Тағы үшінші мәселе, бүгінгі күні сіз өзіңіз де естіп отырсыз, қаншама шағын орта кәсіпкерліктер салық комитетінде үлкен проблемаға көтеріліп жатыр. Оны біз ұлттық қоғамдық кеңесінде президент алдында бұны көтердік. Президенттің тапсырмасымен қазір бұл мәселелердің бәрі тоқтатылып жатыр. Неліктен осы уақытқа дейін ұлттық кәсіпкерлер палатасы онымен айналысып, шағын орта кәсіпкерлікті бүгінгі күні қорғамады? Оның үстіне соттасқан кезде сот алдында не үшін қорғамады? Осының бәрін нақты ол ұйым бұл істі жасамағандықтан бүгінгі күні біз шағын орта кәсіпкерлік дамымай тұр. Бұл өте қиын жағдай. Жақсы. Енді бір қарапайым сұрақ, соған жауап бере кетсеңіздер. Мысалы, азық-түлік бағасы, халық тұтынатын тауарлардың бағасы үздіксіз елімізде өсіп келеді. Мысалы, енді қарапайым ғана мысалдар келтірейін. 2019 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстандағы инфляция деңгейі 5,4% құраған. Ал статистика комитетінің мәліметі бойынша 2018 желтоқсан мен 2019 жылдың желтоқсан аралығында азық-түлік тауарларының бағасы 9,6% өскен. Оның ішінде мысалы жарма 25,3%, ұн 27,3%, күріш 21,6% өскен. Ал қарақұмық тіпті 60% дейін өсіп кеткен. Міне, инфляция
Былай қарасаңыз, өте үлкен деңгейде біз сияқты. Бірақ бағалар неге бұлай секіріп өсіп отыр деген сұрақ қойғым келеді. Менің ойымша, былтырғы жылы жалпы ішкі жалпы өнім шамамен 2-3-ке өсті. Халықтың шынай жалақысы, номиналды емес, шынай жалақысы 5% өсті. Ал бірақ азық-түлік тауарларының бағасы 9% өсіп кетті. Демек, халқымыз ұтылып қалды. Азық-түлік жағынан айтып отырмын, азық-түлік жағынан. Енді күнде қолданатын тауар сол ғой. Бұл жерде мен бірінші себебін айтып, біріншіден мына азық-түлік қауіпсіздігі деген ұғым бар. Бұл ұлттық қауіпсіздіктің басты элементі. Демек, осы азық-түлікке жауап беретін уәкілетті орган дұрыс жұмысын жасамай отыр деген сөз. Бұл ауыл шаруашылығы министрлігі және тағы да басқа іспеттес министрлігіне қойылатын үлкен сұрақ бар. Бұл бір. Екіншіден, мына Еуразиялық экономикалық одақ аясында біз енді Ресей алпауыт мемлекет қой. Сыртқы саудада мысалы бұлар 7 миллиард долларға біз ұтылып отырмыз. Қараңыз. Мысалы біздің есептеулеріміз бойынша әрбір 500 миллиондық тапшылық сауда балансын теріс. Біздің нарықтан шамамен 20-40 мың жұмыскерді жұмыстан ығыстырып отырады екен. Сондай корреляция бар, байланыс. Енді есептеңіз, бізде 7 миллиард құтылып отырық. Сонда қаншама жұмыссыздық бізде бар деген сөз мінекей. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, жаңа айтып кеттік банктер туралы. Әрине, банктер жаңа несиелеу мәселесін шеше алмай жатыр. Енді Қазагроды өздеріңіз білесіз, ол да неге қарызға батып жатыр. Үлкен дау болып жатыр. Бірақ ең басты бұл жерде мынандай ұғым бар. Мемлекеттің сүрінуі дейді, сосын нарықтың сүрінуі деген екі ұғым бар. Осы жерде жаңағы қымбатшылықтың тағы бір белгісі, оның айқын көрсеткіші мына келесімен түсіндіріледі. Бізде мемлекеттік орган мен мемлекеттің сүрінуі байқалып жатыр. Кеше жақында естіген шығарсыз, қаржы министрлігі қаржылық мониторинг төрағасының орынбасары былай деп мәлімдеме жасады. Бізден банктер арқылы 27 триллион ақша шетелге кетіп қапты. Бұл қыруар ақша. Демек, бұл қыруар ақша ішкі экономикаға жұмыс істемейді деген сөз. Бұл қыруар ақша ауыл шаруашылығы жобаларына, инвестициялық бағыттағы жобаларға бармады деген сөз. Және шетелге капитал қашып жатыр деген сөз. Бірақ мемлекеттік орган қайда қарап отыр? Неге тоқтатылмай жатыр? Бұл енді басқа мәселе. Қымбатшылықтың бір белгісін айтайын. Егер сұраныс болып, ұсыныс аз болатын болса, ол міндетті түрде қымбаттайды. Яғни біз өзіміз бидайлы мемлекет бола тұрып, біздің онымыз қымбаттап тұрған, міне қараңыз, қандай бұның себебі? Яғни саясат ауыл шаруашылық өнімдерін көтеру, шағын орта кәсіпкерлік саясаттың бұл көрсеткіші көрсеткішін. Яғни бұл жерде үлкен өзгеріс керек. Жаңа банк жүйесін жаңа әріптесіміз айтып өтті ғой, оның бәрі байланысты. Сондықтан бізге бүгінгіні шағын орта кәсіпкерліктің дамуына барлық мүмкіндік жасау керек. Барлық мүмкіндік жасау керек. Мысалға, Қазагро холдингпен, Қазагро қорымен берілетін қаражаттың бүгінгіні ауылды жердегі эффективностін санаған кезде біз 10% ғана екен. Сонда мысалға 14 миллиард теңге салатын болса, оның 1.5 миллиардынан пайда бар. Қалғаны жаңа венчурлық дейміз, тәуекелдікке барып, қайтымға келмей жатыр. Бұл яғни жүйені өзгерту керек. Бұл жерде әкімдерді байланыстыру. Әкімдерді жауапты қылып мойнына ілу керек бұл мәселен. Ауыл әкімі, аудан әкімі, облыс әкімдері, қала әкімдері осы мәселеге шағын орта кәсіпкерліктің дамуының жауапты адамдар болу керек. Жақсы. Енді әлемдік сарапшылар 2020-2021 жылдары қаржы саласында дағдарыс болады деген болжам айтып жатыр қазір. Енді бұл сонымен қатар, мысалы Қытай экономикасы әлсіреді, Еуропа экономикасы әлсіреді деген ақпараттар тарап жатыр. Бұл енді мұнай бағасының төмендеуіне әкеліп соғуы мүмкін деген тағы да бір болжам бар. Бұл жағдайлар біздің елімізге қалай әсер етуі мүмкін? Біріншіден, бұны төлем балансымен түсіндіру болады. Төлем балансында мына экспорт, мұнайдың экспорты бізде шамамен сыртқы саудада енді экспортта 70% құрайды. Егер мұнай бағасы төмендесе, біз экспорттық көрсеткіштерді нашарлатып аламыз. Егер экспорт қиындау кетсе, мана айтқан
соңғы 5 жылда теріс сальдо болған ағымдағы есепшот онан сайын күрделенеді, қиынға соғады. Сондықтан енді бұның бір жолы жаңағы ағымдағы есепшотпен пайда болған теріс сальдоның орнын толтыру үшін тікелей шетелдік инвестицияны көбірек тарту керек. Яғни валюта екі жағдайда келеді. Ағымдағы есепшот бойынша, екінші шетелдік инвестиция. Ал ағымдағы есепшот бізде минусқа кетіп жатыр қазір. Соның орнын толтыру үшін жаңа шетелдік инвестицияны тарту керек. Бүгінгі президент Тоқаев айтты ғой, біз мұнайды экспортқа 100 миллион тонна өндіруді 100 миллион тоннаға жеткіземіз деді. Бұл жақын болашақта кірістің Қазақстанға көп болатынын көрсетіп тұр. Яғни бізге не істеу керек? Біз қазір халықаралық дүниелік проблемаларды айтатын болсақ, ол жағдайды қиындата береміз. Біз кіріп жатқан қаражатты дұрыс диверсификация жасап, шағын орта кәсіпкерлікті бір дәрежеге көтеріп алуымыз керек. Хрупкость деген бар, антихрупкость деген бар. Хрупкость кризисте сынып кетеді. Антинәзіктік жасауымыз керек. Экономика қандай жағдайда біздің сынбау, ол тек қана шағын орта кәсіпкерлік. Міне осы мәселені Қайырбек мырзамен міне біз көтеріп жатырмыз. Шағын орта кәсіпкерлікті біз жақын арада осы келе жатқан 5 жылда 50%-ға дейін көтеруіміз керек. Жақында үкіметтің жиналысы өтті, премьер-министр мынандай тапсырма қойды. 25 жылға дейін 35%-ға дейін көтеру керек деді. Мен келіспеймін. 50%-ға дейін көтеруіміз керек. Ондай мүмкіндік бар. Тек қана жұмыс жасау керек бұл жерде. Оны жасап шығуға болады. 2025 жылға дейін 50%-ға дейін жеткізуге болады шағын орта кәсіпкерлікті. Жақсы. Енді қазір мысалы кейбір сарапшылар теңгенің бағамы толықтай еркін айналымда емес деген пікірлерді жиі айтып жүр. Осыған байланысты сіздердің көзқарастарыңызды білсек. Біріншіден бұрынғы жылдармен салыстырғанда біздің регулятор еркін айналымға жіберген, яғни еркін бағам ұстанған ол рас. Әрине бізде мана банктен тағы да банкке тіреледі біздің тақырыбымыз. Иә, соған тіреліп тұр ғой бүгін қаржы мәселесі. Иә. Біздің мына қақпанымыз тағы банктер келеді. Иә. Бізде мына банктік лобби деген бар, коммерциялық банктердің ықпалы өте жоғары. Тіпті ұлттық банкке де ықпал ете алады, шын айтсам. Сондықтан осы тұрғыдан жаңағы бізде мына спекулятивті операциялар болғаны рас, мысалы бүкіл коммерциялық банктер мысалы 1 доллар 370 болса, мысалы сол 370 миллиардты сатып алады да бағамен. Сосын артынан жылдың аяғында 380-ге кетсе, сол 1 миллиардты қайтадан сатады валюта нарығында. Сонда есептеңіз қанша ақша пайда түседі. Сондықтан мана айтқан мәселеге тағы бір жауап мына жерде жатыр. Сол банктер жаңағы овернайт тағы да басқа өз операциялар бар. Ұлттық банктің жаңағы бағамының айырмашылығына байланысты. Сол жерге көп шоғырланып алғанда сол жерден таза табыс алып отыр. Ал жаңағы нақты экономикаға несиелеуге бұлар кішкене не танып отыр, салқындық танытып отыр. Қосарыңыз бар ма? Қысқа нұсқа қосып жіберсеңіз. Бірінші саясат жүреді, артынан экономика жүреді. Енді бүгінгі президент Тоқаев саясат мәселесінде әділдік болады деген нақты айтты. Енді экономиканы артынан алып өтіміз керек. Экономиканы дамыту үшін артынша сот әділ болу керек бізде. Қоғамдық ұйымдар көп араласу керек. Барлық министрлер ашықтық болу керек. Үкімет өз жұмысын ашық жаңа валюталық теңгелік процестерде банктармен жұмыс жасап пайызын төмендеткізіп берсе, әрине кәсіпкерлік тез арада бізде дамиды. Сондықтан осы мәселеге біз қоғамдық ұйым ретінде бұны бақылаймыз и талап етеміз осы мәселені. Жақсы. Қазір мен қонақтар студиямызға келіп арнайы сұхбат бергендеріңіз үшін сіздерге көрермендеріміздің атынан шынайы алғысымыз жеткіземіз. Қадірмен ағайын, осымен хабарымыз аяқталды. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.